жерде мына Төлегатай аталып жатыр. Наймандардың үлкен аталары 11-ші, 12-ші ғасырларда өмір сүрген. Бұл кісі енді неге бұл жерде жерленді? Бұл қалай деген осындай сұрақтар тұрады. Мына жерде енді қазір Қылыш Ислам бабамыз бар, қожа. Ар жағында бұл күнде. Кезінде біз ар жағынан есік, ар жағынан етті салмаған, сол ар жағынан бірінші Қылыш Ислама келетінбіз, сосын барып Төлегатайға келетінбіз. Қазір енді бұл енді наймандар өзі барып жиналып осы кесенені салды, мына жерге жай салды, өте бір керемет жақсы бір құрылыстар салды, жылда осы жерден ас беріп тұрады. Бұл жерде енді мен тарихын естігенде кезінде бұл кісі мына Қылышты Ишанға келіп қойып алуға жалданған екен. Қылышты Ишанға енді қойып алуға жалданады, сөйтіп жүріп қойды мына құмға қарай алып кетеді. Бірақ қойларды ешқандай суғармайды, қарасам қойлар семіз келеді. Сосын енді ана Қылыштан енді намыз ойлайды ғой, енді бұл қалай сонда, бұл қаяқтан бұл малды суарып жүр деп. Бір күні бұл қарайыншы деп соғысынан соңына түседі, қойды қаяққа жаяды екен деп. Сөйтсе қойды мына жайып алып болып, сосын бір төбенің маңына барады екен де таяғын қойып сызып жүреді екен деп. Сызса сол таяғын сызған жерінен су шығады екен, қойлар су ішеді екен. Кәдімгі бос жердің өзінен сөйтіп қой суарады екен де. Сонан қой ана семіз күйіліп, бұл тегін емес онда деп, бұл кезде енді қожаның қызынан былай басқа ұрудан алу мүмкін емес еді ғой. Сонымен өзінің қызын беріп күйеу балаға алған екен. Одан текті ұрпақтар айт деп, сол Қылыш Ислам енді атамыз мында, қазір Қылыш Ислам кірейік. Кезінде Қылыш деп аталған сөз мына қылышына өте бір сондай айбынды кісі болған, және қылышына адам жүзін қырылмайды екен де, ана жарқырап тұрғанда қылышын суырған кезде ана сондай бір сұс пайда болады. Соны Қылыш деп атап кеткен ғой, қылышын өзін тастан. Соны өзі енді ел қорғаған, және мына дін исламның құндылықтарын таратқан, халық арасын қалыптастыруға атсалған, сөйтіп жүргенде өзі қайсы боларында айтқан екен, өлеңді мен осы жерге жерлеңдер, мен мына жауға қарап мына жоңғарлар келетін бет бармын ғой, осылай жатайын, егер де ел жау соғатын болса менің қасымнан аттан деп шауып өтсеңдер мен көмектесемін деген ғой. Сосын енді осы жерде ауылдың бір бұзығы ойлайды бұны, сол рас па екен, бір тексерейін деп атқа мініп алады да өзгесі ішіп алған ба, соны аттан жау келді деп шауып өткенде сонда атты кісі осыдан шыққан, кәне деген дауыс шығып, сөйтсе ол енді өтірік қой. Сонан кейін барып ана сол халықтың арасында ана бүгінгі неге үлкен жаңағы сол мазақ қылған, өзі артында тұқым қалмаған дейді, арты азып тозып кеткен, осындай бір қасиет бар. Бірақ енді мына жерде мынандай жағдай бар, қазір осы екі зират бір жерде тұр ғой. Бұл жерде біз жұлдыздармен кейін зерттейміз, мысалы Төлегатайдың жұлдызы бөлек болуы мүмкін, түсетін сәулесі бұл кісінің жұлдызы шипа жағынан да сондай болады. Келген адамдар мысалы Төлегатайдың адамның ағзасының қай жеріне шипа қуат беретін болса, Қылыш Ислам бабамызда ол белгілі бір жүйе болады. Бұның бәрін кейін бұның паспортын жасаймыз, бұған онда әлі алда уақыт бар. Бүкіл әлем келген кезде ана паспортына қарап, сызықтық белгісіне қарап, адамның осы бүкіл мына ішкі жүйелеріне қазақ халқында бір заты ошақ деген, сол ошақтардың бірі осы жерде тұрмын деген.